Есімім Рахметова Алтынай Ахметқызы болам. Осы спецавтобаза жұмысына келгеніме бірінші жұмысшы болып келдім. Одан көтеріліп бригадир болдым, одан көтеріліп қазір начальник участка басшысымын. Дамбы ауылынан бастап участок дач бойына барлық жерлерді қараймын. Таңертеңгі мезгілде біздер 7:30-нан бастап қызметкерлерді жинақтап, жиналыс жасап, каждый өздерінің аумақтарына бөлемін. Өздерінің халқымыз шыққанша тазалап тұруға тырысамыз, айналамыздың бәрі таза болуға. Бұл жұмысым менің сүйікті жұмысым, өйткені мен осы еңбекпен жетістікке жетіп жатырмын. Еңбегімнің арқасында. Бірінші адам өз ауласынан бастау керек тазалықты. Ауламды тазалап, барлық отбасыма да, барлық адамдарға да, халқыма да айтып жүремін: бірінші адам өзінің отбасынан бастау керек тазалықты, сонда ғана бүкіл халық жақсы болады. Қызмет етіп жатқаныма 13 жылдай болды. Осы салаға келгеніме өзім сүйіп жасайтын жұмысым.